Нигерияда президент сайлау өтті. Алдын-ала есеп поинша Мухаммед Бухари ал Дагилет. Алайда оның негізгі қарсыласының партиясы нәтижелерді дұрыс емес деп айыптап отыр. Дегенмен елдің солтүстігіндегі Кано штатында жүздеген адам Бухариді құттықтап, жеңісті тойлап та кетті. 76 жастағы Бухари бұрынғы әскери қолбасшы, ал оның қарсыласы 72 жастағы Атику бизнесмен және вице-президент қызметін атқарған. Тәуелсіз ұлттық сайлау комиссиясы жариялаған нәтижелерге сай, Бухари Нигериядағы 36 штаттың жетеуінде жеңіске жетіпті. Соңғы қорытындылар алдағы уақытта шығатын болады.